Құрметті көрермен, назарларыңызда жаңалықтар. Студияда Жамбыл Жинолла және әріптесім Сурдау Дұрмашы Жамбота Сәрсенбаева. Қазақстан президенті Әзербайжанның мемлекет басшысымен телефон арқылы сөйлесті. Екеуі әңгіме кезінде Қасым-Жомарт Тоқаев Илхам Әлиевті туған күнімен құттықтады. Әріптесінің достас Әзербайжанның әлеуметтік экономикалық дамуына Біріккен Ұлттар Ұйымы жарғысы мен осы ұйымның қауіпсіздік кеңесінің шешіміне сәйкес мемлекеттің территориялық тұтастығын қорғауға қосқан елеулі үлесін атап өтті. Мемлекеттер басшылары екіжақты ынтымақтастықты одан әрі дамытуға қатысты бірлескен міндеттер, сондай-ақ халықаралық аренадағы ықпалдастық жайын талқылады. Илхам Әлиев қазақстандық компанияларды Таулы Қарабақты қайта қалпына келтіру жұмыстарына атсалысуға шақырды. Келер жылы елімізде педагогтердің жалақысы тағы 25%-ке өседі. Бұл туралы білім және ғылым министрі мәлімдеді. Асқат Аймағамбетовтің айтуынша, білім беру ісіндегі оң өзгеріс бұл ғана емес, көп ұзамай мектептерге әліппе қайта оралады. Оқулықтың бағдарламасы мен мазмұны дайын. Әліппе бастапқыда кирилл қарпінде шығады, кейін латын әліпбиіне ауысады. Жалпы оқулықты латынға көшіру аса қиын шаруа емес. Бастысы әліппені қайтару ісін толық орындадық, деді Асқат Аймағамбетов. Сондай-ақ мұғалімдердің жалақысы тек мектепте емес, балабақша, қосымша білім беру, колледж және жоғары оқу орындарында көбейтіледі. Өз сөзінде министр педагогтерге берілетін түрлі қосымша төлемдер бар екенін де еске салды. Балабақшадан бастап, колледжге дейін мектепті қамтып, барлық педагогтердің жалақысы 25%-ға өсуде. Енді әрине де жоғарғы оқу орындарына да тиісті назар аударылды. Мемлекет басшысы ұлттық сенім кеңесінің отырысында биылғы жылғы мамыр айында осы мәселе бойынша тиісті тапсырма берген болатын. Осы тапсырманың шеңберінде жалпы гранттың құны кем дегенде 2 есе өсті. Осы шешімнің арқасында біз биылғы жылғы қыркүйек айынан бастап ұлттық университеттерде 28%-ға, мемлекеттік университеттерге орташа алғанда 20%-ға жалақыны көтердік. Келесі жылы бұл үрдіс әр қарай жалғасын табатын болады. 3-90-дағы білім беру процесіне келсек, өзгеріссіз, яғни аралас форматта білім алу жалғасы. Мәселен, мектеп бітіруші түлектер офлайн оқи бермек, себебі олар ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындалады, дейді министр. Бұл халықаралық тәжірибе, ал өзге сыныптар қашықтан оқуын жалғастырады. Ұлттық спорт түрлері мектептерде арнайы пән ретінде оқытылатын болды. Сенат депутаттары бұқаралық спортты дамытуға арналған түзетулерді қабылдады. Соған сәйкес енді оқушылар қазақ күресімен айналыса алады. Одан бөлек тоғызқұмалақ және асық ату ойнауларына мүмкіндігі болады. Сенаторлар кәсіби клубтарға бөлінетін қаражатты 2 есеге қысқартты. Үнемделген ақшаны бұқаралық спортты дамытуға жұмсауды жоспарлап отыр. Елордада Біріккен Араб Әмірліктерінің елшілігі ашылады. Ол үшін қаланың қақ ортасынан 26 000 шаршы метр жер телімін беру көзделген. Сенат бүгін 2 мемлекет арасындағы келісімді бекітті. Араб мемлекеті де біздің елшілерге жерін 49 жылға жалға беруді көздеп отыр. Тіпті Абу-Дабиден 11 000 шаршы метр аумақты қарастырып та қойған. Екі елдің қажеттілігі үшін Астана және қазіргі Нұр-Сұлтан қаласында және Абу-Даби қаласында жер телімдері беріледі. Ол телімдер тегін, өзара ақысыз және уақытша 49 жылға беріледі. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы шекті мөлшерден асқан қаражатты жақын туысына баспана алуға не ипотекалық төлемін өтеп беруге де жұмсауға болады. Азаматтарға банк жағалап сабылудың қажеті жоқ. Барлық қызмет онлайн атқарылады. 5 қаңтардан бастап зейнетақы қорындағы қаржыны мерзімінен бұрын алуға арналған онлайн платформа іске қосылады. Бұған дейін тұрғын үй құрылыс жинақ банкі аталып келген, ал қазір отбасы банкіне айналған қаржы институты осы істі жүзеге асырады. Хабар 24 телеарнасындағы Ошақбаев лайф жобасына сұхбат берген Лезет Ибрагимова қаржыға қол жеткізу жолдарын түсіндірді. Сонымен банк басшысының айтуынша, азаматтар ең әуелі қордағы шекті сомадан асқан қаржы көлемін білуі керек. Кейін онлайн платформаға электронды цифрлы электрондық қолтаңба арқылы тіркеледі. Сол жерде тиісті өтінішін қалдырады. Ал бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының сайтында қолжетімді қаражаты жайлы ақпарат ала алады. Егер жинақ шекті мөлшерден асса, отбасы банкінен арнайы жаңа есепшот ашуға міндетті. Сосын құжаттар 45 жұмыс күні ішінде сараланып, тиісті шешім қабылданады. Осы тұста айта кетейік, бұл қаржы азаматтың төленбеген несиесі немесе алимент төлеу сияқты өзге де берешектерін өтеуге берілмейді. Жеті бірдей мақсат болады. Алғашқысы әрине тұрғын үй алу. Жаңа немесе екінші нарықтағы баспана болсын, айырмашылық жоқ. Пәтерді алмастыру жөніндегі келісім шартта ұсынуға болады. Егер сізде 2 бөлмелі үй болып, оны 3 бөлмеліге ауыстырғыңыз келсе, бұл да қаржыны мақсатты қолдануға жатады. Ипотеканы мерзімінен бұрын өтеуге келсек, оғанда жағдай жасалады, немесе үйді жекешелендіру. Бұл жайтты да ескеріп отырмыз. Мамандардың айтуынша, жеке секторда баспана салуға да қаржы беріледі. Сондай-ақ салымшы өз жинағын жұбайы, ата-анасы не туғандарының баспана жағдайын жақсартуға, емге және қаржы институттарына басқаруға беруге болады. Тұрғын үй мәселесі бойынша бір ғана шектеу болуы мүмкін. Ол осы қаржыға алынған үйді 5 жыл ішінде қайта сатуға болмайды. Жалпы сарапшылар қордағы шекті мөлшерден асқан қаржыны алушылардың кемі 95%-і оны баспана мәселесін жақсарту мақсатына алады деп болжап отыр. Қазір жас ерекшелігіне сай тиісті мөлшерде қаржы жинаған 700 мың қазақстандық бар. Айта кетейік, құжат қос палаталы органда қолдау тапты. Енді президенттің қол қоюынан кейін күшіне енеді. Рауан Мыңбаев, Хабар 24. Қазақстанда көмірсутекті барлау және өндіру құқығына ие болуға мүмкіндік беретін алғашқы онлайн аукцион өз мәресіне жетті. Бәс саудаға негізінен 7 учаске қойылған, барлығын қосалғанда бастапқы баға 263 миллион теңге болып белгіленген, алайда сауда сәтті жүріп, әлгі учаскелер 61 миллиард теңгеге сатылды. Атап өткен жөн, ұтқан инвесторға жерді меншік ету құқығы берілмейді, ол тек жер қойнауындағы пайдалы қазбаны игереді. Инвесторларды әсіресе қызықтырған сарайшық учаскесінің бастапқы баға 43 миллион теңге болса, жеме-жемге келгенде ол 43 миллиард теңгеге өтіп кетті. Ал Забуруне учаскесін барлау және өндіру құқығы 16,3 миллиард теңгеге сатылды. Мұнай саласының сарапшылары жаңа табылған кен орындары үшін бұл жақсы баға дейді. Нәтижесінде маңындағы тұрғындар үшін де жаңа жұмыс орындары ашылуы мүмкін. Жаңа участықтар болғаннан кейін, жаңа инвесторлар болғаннан кейін елімізге жаңадан инвестиция келетін болды. Атырау облысы жалпы енді мұнай өңірі болғаннан кейін жалпы болады ғой. Өзінің жергілікті өзінің салықтарын төлейді, бұл жерден өздерінің өкілеттіліктерін ашады, сол жерден кеңселерін ашады, жұмысын жасайды. Сол себепті жерге бәрібір ықпал етеді оның. 6 айдан 1 жыл уақытқа дейін аралықта тек қана қағаздардан қалады ғой. Павлодар облысында 3 балабақша карантинге жабылды. Әрбір мектепке дейінгі мекемеде қауіпті вирустың 2 дерегі тіркелген. Облыс орталығында 1, Ақсу және Екібастұз қалаларында мектепке дейінгі 2 мекеменің жұмысына уақытша шектеу қойылды. Бүгінде облыс бойынша 77 бала мен 54 балабақша қызметкері коронавирусқа шалдыққан. Бүлдіршіндердің жағдайын баяндаған мамандардың айтуынша, олар аурудың жеңіл түрімен ауырып жатыр. Өткен тәулікте облыс көлемінде қауіпті вирустың 60 дерегі тіркелді. 36 науқас аурудың симптомды, ал 24-ті симптомсыз түрде шалдыққан. Қазіргі таңда балалардың жағдайы немесе бессимптомды, немесе жеңіл түрде өтіп жатыр. Және балалардың ауруы ең бастысы ол контакты болып келеді. Барлық жағдайда дезинфекциялық және противоэпидемиологиялық жұмыстар жүргізілген. Алматы мектептерінде бірден 5-ші сыныпқа дейінгі қосымша кезекші сыныптарды ашу тоқтатылды. Сондай-ақ 25-ші желтоқсан мен 5-ші қаңтар аралығында барлық мекемелер мен ұйымдарда жаңа жылдық ойын-сауық шараларды атап өтуге қатаң тыйым салынды. Мұнымен қатар аниматорларды үйге шақыру бойынша агенттіктердің жұмысына рұқсат жоқ, ал ірі сауда орталықтарының жұмыс уақыты кешкі 23:00-ге дейін ұзартылды. Бильярд, боулинг және балалардың ойын-сауық орталықтары жұмыс күндері ғана емес, мереке күндері де жұмыс істемейді. Өйткені соңғы күндері коронавируспен ауырғандар саны осыдан 2 ай бұрынғымен салыстырғанда 4,5 есеге артып отыр дейді. Онлайн брифингте қаланың бас санитарлық дәрігері Жандарбек Бекшин. Тамыз айынан бастап есепке алынған этиологиясы анықталмаған пневмонияның 1349 жағдайы тіркелді. Қыркүйек айында коронавирус инфекцияның 165 жағдайдан осы төмендеген, ал желтоқсан айында бүгінгі күнде осы індеттің өршуі байқалып жатыр. 1660 жағдайға дейін тіркеліп, індеттің өсуі қарқындауда. Қазақстанда коронавирустық індет жұқтырғандар саны 150 мыңға жуықтады. Соңғы тәулікте 754 адамның тапсырған ПТР-сынамасы оң нәтиже көрсеткен. Ең көбі Нұр-Сұлтан қаласында 118 науқас, Алматы қаласында 90, және Шығыс Қазақстан облысында 66 адамнан індет белгілер анықталды. Осыған қарамастан жалпы Қазақстан әлем елдері бойынша жасыл деңгейлі жолақты мемлекеттер қатарында тұрғанын атап өту керек. Ел аумағына халықаралық рейспен келген 259 жолаушыда ПТР анықтамасы болмай шықты. Олардың бәрі карантиндік стационарларға орналастырылған. Санитарлық эпидемиологиялық бақылау комитетінің хабарлауынша, ПТР-сынама тапсырғандардың арасында індет жұқтырғандар жоқ. Өткен тәулікте Германия, Нидерланд, Корея, Мысыр, Түркия сияқты бірқатар мемлекеттен 1,5 мыңға жуық жолаушы ұшып келген. Қытай Ұлыбританиямен әуе қатынасын тоқтатты. Бұған коронавирустың біріккен корольдіктен табылған жаңа штамы себеп. Мұндай хабарды Қытайдың сыртқы істер министрлігі таратты. Ресми Бейжің аталған шектеу қанша уақытқа созылатынын анықтап айтпады. Естеріңізге сала кетейік, бұған дейін Британияға қатынайтын әуе рейстерін Ресей, Түркия, Еуроодақ елдері, Жапония, Оңтүстік Корея, Иран және тағы басқа мемлекеттер де кейінге шегерген болатын. Нидерланд билігі 29-шы желтоқсаннан бастап елге кіру ережелерін күшейтеді. Ұшақ жолаушылары коронавирустың жоқтығын растайтын тестіні көрсетуге міндеттелді. ПЦР сынақ 72 сағат бұрын жасалған болу керек. Бұл анықтаманы шетелдіктер де ел азаматтарда көрсетуі тиіс. Тест нәтижесін көрсетпегендер әуе рейсіне жіберілмейді. Сондай-ақ ұшып келушілер 10 күндік карантиннен өту қажет. Мұндай ережелер әуе рейстерінен басқа автобус, кеме, пойыз жолаушыларына да енгізілуі мүмкін. Қазір билік жаңа талаптарды талқылап жатыр. Естеріңізге сала кетейік, коронавирустың Британияда табылған жаңа штамы кейін Нидерландта да анықталған болатын. Италияда Рождество қарсаңында жалпыұлттық карантин басталды. Ел үкіметінің айтуынша, енді азаматтардың себепсіз жүріп тұруына рұқсат жоқ. Сонымен қатар, мереке күндері тұрғындардың топ болып жиналуына тыйым салынады. Қазір бүкіл ел бойынша бөлшек сауда дүкендері жабық тұр, ал мейрамханалар мен барлар тек өзімен бірге алып кету қызметін көрсетуде. Айта кетейік, аталған шектеу шаралары қаңтардың 6-сына дейін созылады, ал 7-ші қаңтарда ашылуы керек болған тау шаңғы шипажайлары ай соңында бірақ ашылатын болды. Өйткені бұл күні елде жаппай вакцинациялау науқаны басталады. АABŞ-тың Калифорния штаты 2 миллион адам коронавирус жұқтырған алғашқы аймаққа айналды. Бұл туралы Джонс Хопкинс университетінің өкілдері мәлімдейді. Халық ең тығыз орналасқан штатта ковидтен 23558 тұрғын көз жұмған. Аймақтағы ауруханаларда төсек орын жетіспей жатыр. Осыған байланысты Калифорнияның 5 өңірінің 4-еуінде міндетті түрде үйде болу режимі енгізілген. Індетке шалдыққандар Ұлыбритания елінде де еселеп артуда. Соңғы дерек бойынша мұнда ковид жұқтырғандар саны 39 мыңнан асты. Бұл коронавирус таралғалы тіркелген ең жоғары көрсеткіш. Осының алдында Британия үкіметі коронавирустың тағы бір штамы анықталғанын хабарлады. Жаңа түр Оңтүстік Африка Республикасынан келген. Бакуде жаңа жылдық мерекелер шектелді. Қатаң карантиннен барлық мейрамхана жабылып, қаладан арнайы рұқсатсыз шығуға тыйым салынған. Салдарынан адамдар мерекелік демалыста өзге аймақтарға сапар шеге алмайтын болды. Баку тұрғындары жаңа жылда қалай қарсы алады? Келесі материалда толықтырып айтамыз. Биылғы жаңа жыл Әзербайжан халқының да есінен көп жыл бойы кетпес. Себебі індеттен Баку жұрты мерекені әдеттегідей атап өте алмайтын болды. Жаңа жылда барлық мейрамхана мен дәмханалар жабық болады. Әдетте мереке кезінде шаһар халқы демалыс уақытын өткізуді ұнататын дәстүрлі жәрмеңке де жоқ. Қатаң карантин қаңтардың 18-іне дейін жалғасады. в социальных сетях, на различных сайтах и так далее появилась реклама. Әлеуметтік желілермен түрлі сайттарда кей мейрамханалардың жаңа жылды концерттік және ойын-сауық шаралармен қарсы алуға шақырған жарнамалар пайда болды. Біз ұйымдастырушыларды қазіргідей жағдайда мұндай шарларды өткізуге тыйым салынғанын ескерттік. Мемлекет ойын-сауықты ұйымдастырушылармен бірге оған қатысушыларды да қатаң жазалайтын болады. Ал жаңа жылдық дастарханға қажетті арнайы азық-түлікті ауыл шаруашылық жәрмеңкелерден алуға мүмкіндік бар. Бұл орындарда барлық сақтық қарастырылған. Адамдар оларға тексеріп барып қана кіргізіледі. Бұл жәрмеңкелер фермерлердің өз өнімдерін делдалдарсыз өткіз алу үшін ұйымдастырылады. Жәрмеңкеге келген адамдардың температурасы тексеріліп, бір жерде көптеп шоғырланбауы қадағаланады. Билік мерекені қонаққа бармай, отбасында ғана атап өтуге кеңес беруде. Бұл вирусты жұқтыруды азайтып, елдегі эпидемиологиялық жағдайдың тұрақтануына көмектеседі деп отыр. Гүлзия Аққызы, Дәурен Ақашұлы, Шафагалиева, Хабар 24, Әзербайжан, Баку. Грекияда халықты коронавирусқа қарсы вакцинациялауға дайындалып жатыр. Елге екпенің 9000 доза көлеміндегі алғашқы партиясы осы сенбіде жеткізілуі тиіс. Шараның өзі жексенбіге жоспарланған. Алғаш болып дәрігерлер мен қарттар үйінде тұрып жатқан адамдарды егу көзделген. Бір адамға екпе егу процесі 10-15 минуттай уақыт алады. Себебі вакцина салынған адамның хал жағдайын бақылауға жетпейді дейді мамандар. Айта кетейік, Грекияда 130 000-нан астам адам вирус жұқтырған. Халықты жаппай вакцинациялау ақпан айына жоспарланып отыр. Жалғастырайық. Сеул ғана емес, Кореяның өзге аймақ тұрғындары да биыл Рождество мен жаңа жылды тойлай алмайды. Оңтүстік Кореяда коронавирус пандемиясының 3-ші толқыны әлі басылмай тұр. Елде 3-ші күн қатарынан күніне 1000-нан астам адамнан COVID-19 анықталады. Індеттің өршуіне байланысты Сеулде бүгіннен бастап жаңа шектеулер енгізілді. Шаһарда қаңтардың 3-шіне дейін 4 адамнан артық жиналуға тыйым салынады. Бұл шектеу әлеуметтік арақашықтықтың ең жоғарғы 3-ші деңгейінен де қатал. Қонақ үйлерге де шектеу қойылды. Ұлыбританияда коронавирустың жаңа түрінің пайда болуына байланысты бұл елмен рейстер жыл соңына дейін тоқтатылды. COVID-19 сынағын өткізуге арналған зертханалар саны көбейді. Қосымша төсек орындармен қамтамасыз ету үшін үкімет ауруханалар мен ұлттық университет жанындағы клиникаларға ауыр науқастарға арналған төсек орынның 1%-ін бөлуге бұйрық берді. 104 қосымша орын бөлінді, тағы 199-ы 26-шы желтоқсанда, және тағы 328-і бір апта ішінде пайда болады. Халықтық сауалнамалар көрсеткенде, ел тұрғындарының жартысынан көбі жедел вакцинацияны қолдайды, ал екінші бөлігі егу жылдамдығы емес, оның қауіпсіздігі маңызды деп есептейді. Үкімет вакцинаның 1,5 миллион дозасы келер жылдың 1-ші тоқсанында оңтүстік Кореяға жеткізілетінін, ал егу шараларының ақпан немесе наурыз айларында басталатынын айтты. Алайда дәрігерлер асықпауға шақырады. Осы оңтүстік Кореяда қол тигізбестен алуға болатын қызмет түрі көбейді. Кей тұрғын курьер мен даяшы орнына роботтарға тапсырыс бергенді жөн көреді екен. Бұған эпидемиологиялық ахуалдың нашарлауы себеп. Сонымен қатар жақында ғана тауар тасымалдаушы әрі компаниялардың бірінде COVID-19 тіркелген. Оңтүстік Кореядағы меншікті тілшіміз Владислав Цой қол тигізбестен алуға болатын қызмет түрлері жайлы айтып береді. Бұл роботтар тұрағы. Олар тұрғындардың тапсырысын орындауға әзір тұр. Жасанды интеллект көмегімен жұмыс істейтін бұл роботтар таңғы 8-ден түнгі 10-ға дейін қызмет көрсетеді. Бұл жолы алғашқы тапсырыс түс кезінде түсті. Бір тұрғын кимпапқа тапсырыс берген. Роботтардың бірі дереу іске кірісіп, тұрғынның сұрағанын небәрі 5 минутта жеткізіп берді. Роботтың 6 дөңгелегі бар. Соққыдан жұмсақ қорғаныс қорғайды. Бірақ объектімен соқтығысу мүмкін емес. Өйткені кедергілерді сенсорлар айналып өтуге мүмкіндік береді. Жеткізуші роботтың туысы робот даяшы. Келуші мобильді қосымшаны жүктеп, тағамға тапсырыс береді. Асын алған соң, қосымша арқылы ақысын төлейді. Сондықтан кафе қызметкерлерімен байланыс жоқ. Роботтың мына дәмханада жұмыс істегеніне 2 жыл болды. Бірақ биыл оның жұмысы көбейіп кетті. Біз жұмыс істей бастағанда оның қаншалықты тиімді көмек көрсете алатынына алаңдадық. Себебі тірі адам әлдеқайда жылдам қызмет етеді. Дегенмен роботтың да өз артықшылығы бар. Қазір осындай бір құрылғы адамға қарағанда 50%-ке тиімді жұмыс істейді. Кафе иесінің айтуынша, мұндай даяшының басты артықшылығы оған жалақы төлеудің қажеті жоқ. Жалғыз шығын электр энергиясы. Оны түні бойы қуаттау керек. Сосын ол тынымсыз еңбек ете аладымыз. Өткен жылдың қарашайынан бастап 268 робот 201 мекемеге орналастырылды. 2 жыл бұрын біз қол тигізбейтін қызметті арттыру үшін осындай роботтарды ойлап таптық. Кейін коронавирус пайда болды. Қазір бұл робот тапсырыстарды қауіпсіз жеткізудің арқасында өте танымал. Бірақ жасанды интеллект қызметкерлерін жақтамайтын адамдар да бар. Оңтүстік Кореяда 967 мың адам жұмыссыз. Бұл еңбекке жарамды халықтың 3,5%. Сарапшылар Оңтүстік Кореяда роботтар нарығы өседі деп болжайды. Елде жыл сайын туу коэффициенті төмендеп, халықтың қартаюы байқалады. Халықаралық робототехника федерациясының болжамына сәйкес, әлемдегі сервистік роботтар саны жыл сайын 42%-ке артады. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, Оңтүстік Корея. Жалған ПТР-тест нәтижесімен айласын асырып жүрген саяхатшылар Египеттің туристік аймақтарын ағыла бастаған. Осылайша соңғы 2 аптада 87 турист дәрігерлер мен шекара қызметкерлерін алдамақ болыпты. Бір қызығы олардың барлығы әлемнің түкпір-түкпірінен келгендер. Енді Мысырдың полиция қызметі курорттық жерлерге келетін демалушылар үшін талапты қатаңдатпақ. Хургада мен өзгеде өңірлер аймақта індеттің таралуына тосқауыл қою үшін қандай шараларды қолға алғаны жайлы алдағы материалда. Египеттің Хургада қаласына желтоқсанның ортасында жалған ПТР-тест нәтижесімен келген алғашқы турист Германия елінің азаматы болды. Бастапқыда бұл жай ғана қателік деп танылса, келесі күні осындай жағдайдың тағы 8-і тіркелген. Олардың барлығы Азияның түкпір-түкпірінен келгендер. Полиция өкілдерінің айтуынша, ұсынылған тест анықтамасы бірден күдік тудырған. Ал саяхатшылардың жалған анықтама жасағандарын мойындағысы жоқ. Десе де, енді олар демалыстарын жағажайда емес, карантинде өткізеді. Египеттің бір туристік агенттік осындай іспен айналысқан. Қазір жалған анықтамамен келген туристердің бұл агенттікпен байланысы бар жоқ анықталып жатыр. Әзірге тек 3 жолаушының ғана алаяқтардың көмегіне жүгінгені белгілі. Анықтама шамамен $200-ға сатылған. Заңсыз іспен 4 мысырлық тұрғын айналысқан. Арасында бұрын дәрігер болып жұмыс істеген адам да бар. Жұмыстан айырылғанда ол көптеген медициналық бланкілерді ала кеткен. Алаяқтардың барлығы қазір қамауға алынды. Аймақтағы курортты жерлерде инфекцияның таралмауы үшін жергілікті әуежайлар 2 күннің ішінде өзінің эпидемиологиялық тәртібін өзгертті. Жаңа талапқа сай Египетке келген әр адамның ПТР-тест тапсырған мерзімі 72 сағаттан аспау керек. Ал анықтамамен ондағы жауапты зертхана дәрігерінің мөрі және қолтаңбасы ағылшын тілінде болуы шарт. Әр анықтамада міндетті түрде халықаралық штрих-код пен сутаңба болуы керек. Бізге туристердің құқығын шектеп жатыр деген жала жабылды. Келген қонақтар жауапқа тартылу үшін емес, демалу үшін келдік дейді. Алайда әлемдегі қазіргі эпидахуалды бәрімізде көріп отырмыз. Биліктің қолға алған шаралар орынды деп ойлаймын. Елімізге келгісі келген азамат дені сау екенін дәлелдеу керек. Себебі біз де өз ұлтымыздың саулығына жауаптымыз. Оған қоса ешкім депортацияланбайды. Бар болғаны оқшауланатын болады. Кейін ковидті анықтайтын тест тапсырып, нәтижесі белгілі болмайынша карантинде отырады. Елдің кедендік комитеті жаңа ережелер туристер үшін барынша бейімделіп жасалғанын хабарлайды. Мәселен, енді тест анықтамасы тек қағазда ғана емес, электронды нұсқасымен де жарамды. Арайлым Жақсылық қызы Дмитрий Лукша, Светлана Брахмет, Амур Мурат, Хабар 24, Египет. Молдавияда президент сайлауында жеңіске жеткен Майя Санду қызметіне ресми кірісті. 48 жастағы басшыны ұлықтау рәсімі Кишиневте республика сарайында өтті. Салтанатты іс-шара парламент депутаттары мен конституциялық сот мүшелерінің бірлескен отырысынан басталды. Санду бұған дейін үкімет басқарған болатын. 15-ші қарашада өткен сайлауда 57% дауыс жинаған ол бүгін Молдова тарихындағы тұңғыш әйел президент атанды. Бұрынғы президент Егер Дадон 5 жыл ел басқарған. Жапония әлемде тұңғыш рет адамсыз басқарылатын жолаушылар пойызын шығарды. Бұл көлік елдің оңтүстік-батысындағы Кюсю аралында қатынайды. Бүгін жолаушылар мінген пойыз алғашқы сынақтан сәтті өтті. Сақтық үшін жетекші вагонда жүргізуші отырды. Ол 2022 жылдың наурызына дейін болады дейді ұйымдастырушылар. Қазір Жапонияда бала туу деңгейі азайып, халық қартайып барады. Бара-бара елде пойыз жүргізетін мамандар тапшы болуы мүмкін. Жоба авторлары жаңа үлгідегі пойызды жасауда осы мәселені оңынан шешуі тиіс деп сенеді. Және соңғы ақпарат, Қызылордада жаңа жылдық қайырымдылық акциялар басталды. Дорба толы тәттілер алғаш болып қазақ соқырлар қоғамы мүшелерінің балаларына үлестірілді. Кішкентайларға қуаныш сыйлау үшін сыбайлас жемқорлыққа қарсы сала мамандары арнайы барды. Жаңа жылдық сыйлықтар сатып алу үшін жемқорлықпен күрес агенттігі қызметінің өкілдері еңбеккерлердің еңбекақыларының бір бөлігін бөлген. Айта кетейік, қазақ соқырлар қоғамы өңірдегі көз мүкістігі бар азаматтарды еңбекпен оңалтатын жалғыз орталық. Олар бірнеше өндірістік цехта төсек жабындыларын тігіп, түрлі мекемелердің тапсырыстарын орындайды. Бел хатшы Азбек, рахмет, мына көңілін қалдырмай балдардың. Бүгін әкеліп отырған өздеріңіз көріп отырсыздар, мына балдарға қолдарына беріп. Балдар мына көңіл қараңыз, ырза болып отыр бала кішкентай бала. Осы балдардың өмір жалғасы біздің осы балдар ғой. Жаңа жылда балаларға жақсылық сыйлау, оларға қуаныш сыйлау әрине әр азаматтың қуанышы, ол оған бәрі де ерікті түрде өздерінің бар ынталарымен барып жатыр. Сондықтан әріптестері бірлесе отырып, осы балаларға сыйлық сыйлап, жаңа жылдық көңіл күй сыйлағымыз келді. Сондықтан осы шараны өткізіп отырмыз. Әзірге айтарымыз осы, ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.